Ал Павлодар облысының экс-әкімі Болат Бақауов басқа бап бойынша сотталады. Мұндай қаулы жоғарғы соттың ресми сайтында жарияланды. Соған сай бұрынғы шенеуні қызметтік өкілеттігін теріс пайдаланған үшін жауап береді. Бұған дейін атқамінердің тергеліп жатқаны ресми растаған ұлттық қауіпсіздік комитеті лауазымды уәкілеттілігін асыра пайдаланды деп күдіктенгенді. Мұндай қылмысқа 5-10 жылға дейінгі бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Тағылған жаңа айыбы бұрынғысынан айтарлықтай айырмашылығы болғанымен абақтыда 7 жыл отыру мүмкін. Тіпті шартты түрде сотталуы да ғажап емес. Экс-әкімге қатысты алғашқа тыңдалым ертең өтуі тиіс. Естеріңізге сала кетейін, Бақау заң қырына қаңтар айында ілінген еді. Бастапқыда тергеу изоляторына жабылған ол бір айдан кейін үй қамаққа алынды.